исламдыны білесіздер. Барлық осы адамның қоршаған саласының барлығын қамтып өтеді. Қай сала демеңіз, сол саланың барлығында исламның ережесі бар. Ал енді сөйлеу мәнерінде де ереже болмай қайтсын. Жоғарыда айттық қой, адам бір ыдыс деп. Енді ойлаңыз, сол ыдыс ішінде не барын білгіңіз келе ма? Сол ыдыстың ішінде не барын білгіңіз келсе, сол ыдыстың төгіліп атқан нәрсесін көресіз. Егер ол адамның қол аяғынан жақсы нәрсесі шықса, онда ол адам жақсы адам. Жан жағына құйылып атқан ыдыстан не нәрсе төгілсе, соған қарай баға береміз. Сізбенен бізде сондай. Егер сіз өзіңіздің мен өмірде қандаймын, кіммін, жұрт енді сіз туралы, біз туралы әртүрлі сөз айтады, дұрыс